Мағжан Жұмабаев, Батыр баян. Жүрегім мен зарлымын жаралыға, сұм өмір абақты ғой саналыға. Қызыл тіл қолым емес кісендеулі, сондықтан жаным күйіп жанады да. Қу өмір қызығы жоқ қажытқан соң, толғанып қарауым сол баяғыға. Түйіннің 90 түрлі шешуі бар, әдемі ертегідей баяғыда. Әдемі өткенді ойлап айнымасам, сұм өмір күшті уын аяды ма? Ертегі уатпай ма баланы да, сөз сиқыр ғой жазбай ма жараны да. Ақында бір бала ғой айғым тұлған, еркімен өзі-ақ отқа барады да. Жай тақтақ жабайдан жол қалғанда, қанды ор боп ақын жолы қалады да. Ойлайды, күңіренеді, толғайды ақын, күрсініп көзіне жас алады да. Ақында азаматтан дос болмайды, жалғыз ақ сырын сөйлер қаламына. Мен де ойды ағытамын қаламыма, арқаның көз жіберсем алабына. Сарыарқа, Сарыдария қиыры жоқ, көз болсын қандай қыран талады да. Ішінде Сарыдария көз тоқтатар, Көкшетау Сарыарқаның аралы да. Көкшеде күні кеше қойдай өрген, түрлі аң, бөрі, бұғы, маралы да. Айырылып асау ерке аңдарынан, Көкшенің тас жүрегі жаралы да. Арқада жер жетпейді бурабайға, бөленген бұйра сыпсың қарағайға. Бұлт құшқан мәңгі меңзен Көкшетауға, бөлектеу, ой бауырым дер анадайда. Оқ жетпес найза қия, қыран құя, қарасаң жанның шері тарамай ма? Солардың ортасында бурабай көл, мөп-мөлдір дөп дөңгелек ұқсайдайға. Бурабай, арқаралы, жер еркесі, ертеде қоныс болған Абылайға. Бауырында бурабайдың қалың ағаш, Көкшенің жалыменен біткен жалғас. Арудың ақпен өрген тұлымындай, қарағай, қызыл қайың тал аралас. Ертеде жел өтпейтін қызыл ағаш, дариға бұл күндерде жап-жалаңаш. Қабірінен әулиенің алаш қартық, ертеде Абылайға орда болған ағаш. Ордасын сол ағаштағы Абылайдың Меккедей тәуіп қылған тәмам алаш. Қиын күн туған алаш баласына, шұбырып жапанның сар даласында. Кез болған жаудан үркіп ақтабанға, дұшпанның қалғандай боп табасына. Арқаға аяқ салып түскен барып, екі оттың орыс-қытай арасына. Күндерде сонау қара тапсырған ел, тағдырын Абылайдай данасына. Сол күнде ел қорғаған Абылайдың, қылсаңда аз, қанша тәуіп моласына. Алыстан орыс, Қытай ауыр салмақ, жақыннан тыншытпайды қалың қалмақ. Артында ор, алдында көр, жан-жағы жау. Дағдарған алаш енді қайда бармақ? Сол кезде елге қорған болған Абылай, көп жаудың бірін шауып бірін арбап. Күндердің бір күнінде хан Абылай, қалмаққа ойын алды ойран салмақ. Ханынан аттан деген сөз шыққан соң, ордаға батыр билер келді аңдап. Жиылды өңшең ноян ағай-сығай, бай жігіт Тасболат пен би Толыбай. Ту баста Абылайды хан көтерген, қамқоры қарауылдың шешен қанай. Ашуы жауған қардай, шөккен нардай, қарт қыран қанжғалы қарт Бөгенбай. Бөкеңнің жас жолбарыс жеткіншегі, аузынан жалын шашқан жас Жанатай. Найзасын нажағайдай ойнататын, жас барыс бәсентейін Сармалай. Балталы, екпін доттан Оразымбет, сырғалы, шапшаң оқтан ер Елшібек. Өзіне тірі жанды тең көрмейтін, тәкаппар Қошқарұлы ер Жәнібек. Қалданға ханмен бірге тұтқын болған, жолдасы Абылайдың Батыр Жәбек. Майданда от шашқандай оқ шашатын, сырттаны бәсентейін ер Сырымбет. Осындай өңшең көкжал жиылысты, күңіреніп жолбарыстай жау қайда деп. Әрі ақын, әрі батыр қарабұжыр, айтатын өрлеп барып аспан ғасыр. Бұқар мен тәтті қара жырлағанда, толқынды тұңғиық боп төгілер жыр. Осылай думан менен күндер өтіп, батырлар еріктенді жатқанға құр.
Аттан деп әл айтпаған Абылайға көкжалдар дей бастады, жүр енді жүр. Алайда Абылайдан сөз болмады, сондықтан бұғып бықсып туды күбір. Жиналған өңшөң бөрі Бурабайға, Алаштың кебесіндей ізгі жайға. Батырлар бұғаудағы арыстандай, Абылай тұнғиық бір терең ойда. Бәрі де ел қорғаны батыр билер, аттанбай тек жатудан таппай пайда. Жүрелік жау басынар деген сөзбен салады қанай биді Абылайға. Би қанай бұғалай деп бастағанда, Абылай сұрайды одан баян қайда. Қанайым, ойың удай, тілің шаян. Амал не, келген жоқ қой батыр баян. Көп жаудың албастысы ел еркесі, баянның батырлығы алашқаян. Баянның әруақты құр атынан көп қалмақ болмаушы мед қорқақ қоян. Нар кескен, өрттей ескен қайтпас болат, баянсыз қанатымды қалай жаям. Би қанай аттанбайды хан Абылай, келмесе қанды балақ батыр баян. Деген соң ойы теңіз хан Абылай, аяңдап батырларға қайтты қанай. Байлаулы бөрілерді аза қылмай, кестелеп сөзбен сипап айтты қанай. Күндеуме, көтеруме кім біліпті, батырлар десті жалғыз баян балай. Көкшенің бауырында өңшең көкжал, күңіреніп күтіп жатты күндер талай. Жау десе жатпай тұғын батыр баян, апырмай, келмеуінің мәні қалай. Жас баян жауды талай көрмеп беді, сорғалап сұңқардайын төнбеп беді. Майданда жолбарыстай жалғыз ойнап, сан қолға аш бүрдей кірмеп беді. Жебесі көбе бұзып жүрек түзбей, найзасын сірә шалғай сермеп беді. Бәрін айтта басқа батыр, баяндай алашым деп еңіреп беді. Бұл жолы кешігуі жай емес қой, тұлпарым кез болды ғой орға тегі. Арқада бір өзенді дер обаған, сол жерде аз ғана уақ қоныс қылған. Уақтың ерте күнде өжет қайсар, ер көкше, ер қосайдай ері болған. Сол ері ерте күннің ер көкшенің нәсілінен қайтпас алмас баян туған. Баянның ер ағасы батыр сары, қосқыран тізе қосып жауын қуған. Айналып он айт, мұн айт, баянды айт, ер баян алашының бетін жуған. Ол күндер аз қазақпен қалың қалмақ, қыран мен қара құстай алысқан шақ. Баласы Алталаштың Абылайдың астында ақ туының табысқан шақ. Қазақтың батырлары бәрі қыран, сонда да бір батыр жоқ баяндай тап. Жауының бір жорықта бір сұлуын ер баян алып қайтқан артына сап. Баянның алып қайтқан сол сұлуы балдырған бөбектерлік 14 жастақ. Сол сұлу екен атқан таңдай, бір соған бар сұлулық жиылғандай. Торғын ет шапақтай бет тісі меруерт, сөздері су сылдырлап тұйылғандай. Бір улап көз қарасы бір айнытқан, жұлдыздай еркелеген сөнбей жанбай. Лебізі жібек лебі жұмақ желі, кәусардай татқан адам қалар қанбай. Шын ер ғой батыр баян алып қайтқан, еліне сол сұлуды естен танбай. Ер баян жас сұлуды алып келген, сұңқардай бабындағы сұқсыр көрген. Қан жауып екі көзін қанды балақ, ілмекке қоңыр қазды көңіл бөлген. Марал бар, оқ қошпайтын тым сақ бірақ, кезеңде кез келсе де қандай мерген. Болмасын жас сұлудың білгеннен соң, ер баян қарындас қып ерік берген. Алайда ар алысқан жүрегімен, теңізде алысқандай күшті сеңмен. Қалмақтың қайсар қызы қайырылмаған, болаттай жасу білмей майырылмаған. Жап жас қыз сұмдығы мол сыр бермейді, жандаяқ ойдан аула қайғырмаған. Алаштың ару боп кетсе дағы, жанымен өз жұртынан айырылмаған. Сұм-сұлу анадайдан ағатайлап, баянда жан қоймаған, жандырмаған. Сонда да сыр шығармай батыр баян, жастық қып жанын естен тандырмаған. Осылай іштен күйген батыр баян, баянның батырлығы алашқаян. Баянның інісі бар 15 жаста, бөрінің бөлтірігі бала ноян.
Ноянның бар ақылы білегінде, билеген асау жүрек қайнаған қан, келгенді сұлудың бір қарауынан Ноянның жүрегінде ұшқын туған. Сол ұшқын өртке айналып жап-жас Ноян алысып жүрегімен аласұрған. Жастықта жалынданып сүйген қандай, баладай өксіп жылап күйген қандай, көрмесең жан жарыңды өлгендей боп, қайғырып күлден кебін киген қандай. Кеудеңе жан кірмей ме көзің шалса, өмірің жаңа қарып атқан таңдай, кеудеңді қасиетті сәуле кернеп, жүрегің сол минутте жарылғандай. Не дерсің салпан құлақ есектерге, өгіздей өмір сүрген сүймей жанбай. Ноян да сол сұлуға тәтті балдай, мөлдіреп қараушы еді көзі талмай. Мас болып дене түгіл жан елжіреп, жұтқандай сол сәулені демін алмай. Алайда бұзық ойдан аулақ еді, сұлуға тәңір көріп табынғандай. Жанса да жап-жас Ноян, сұм сұлу қыз, көп заман жүрді бірақ көзде салмай. Сонда да кейбір кезде ақ бетіне бір нәрсе жүгіруші еді ыстық қандай. Айға алтын күн нұрынан сәуле бермек, шалқыған махаббат от аспан өрлеп, жүрегін өзі сүйген отты жүрек, оятпақ тас болса да зарлап тербеп. Басында сыр бермеген сұм сұлуға біраздан бола бастар күлкі кермек. Нояннан о да көзін алмас болды, күйдіріп жас жүрегін жалын кернеп. Шешілді екі жастың жұмбақтары, екеуі бір іңірде сайда кезгеп. Сыйқырлы гүлге оранған жібек майда, сылдырлап сылқ-сылқ күлген терең сайда, ерке өзен жанын өртеп жармен ойнап, сүйгізген ақ бетінен күміс айға. Сондай бір жібек кеште жан өртеніп, екеуі әй дескендей барған сайға. Аулақта сүйіскен жан ұшырасса, еріксіз тамырларға у тарамай ма? Анттасып айрылмасқа сөз байласып, бастық деп арысық адам санамай ма? Жас Ноян қызды көріп от боп кетті, көздері қызыл жалын шоқ боп кетті. Жер мен көк, ай жұлдызды тұман басып, бір қыздан басқа нәрсе жоқ боп кетті. Келді де қызға жалын сөздерімен шығарды жан ұшырып іште көртті. Бір күйіп, бір суынып, бір елжіреп, біресе жас баладай жасын төкті. Өртемей отты жүрек қоймақ бекен, тақады сұлу қыз да бетке бетті. Қыз сонда: Ноян бауырым, кебем деді. Мен сенің сүйгеніңе сенем деді. Сүйемін мен де сені тәңір куә, тән түгіл жаным саған берем деді. Нояным, бірақ сенен қалауым бар, деді де сұлу ойға тереңдеді. Сұлудың сырға толы торғын бетай, бетінде ешбір толқын көрінбеді. Біраздан көздеріне жас мөлдіріп, жас сұлу жылап тұрып күлімдеді. Қыз сонда: қалауым бар Ноян батыр, адасқан аққу құстай мен бір пақыр, арқаның аруы боп жүрсем дағы, алыста туған өскен жерім жатыр. Өткізген балаусадай бөбек күнім, барқыттай белес-белес белім жатыр. Айбынды арыстандай құмда кезген, күңіреніп қалың қалмақ елім жатыр. Барқыт бел, қашқан қалмақ қалсын адыра, атанам, айым менен күнім жатыр. Ер баян біздің елге барған еді, көп қойға көкжал ойран салған еді. Бөбегін шырылдатып ап кеткенде, атанам жылап зарлап қалған еді. Сорланам көкірегін көкке сауып, қан жылап менен бір ант алған еді. Ол анты: елдің шетін анаң бетін, бір көрмей қозым ерге барма деді. Анама сөзім анау, өзім мынау, жас Ноян, жүгінемін ер деп сені. Көр болсақ, көрді көрмей тәңір оңдай ма? Ер баян неге батқан терең ойға? Мен сорды көргеннен ақ сүйген баян, қосылсақ баянға ор дерт болмай ма? Биікке кетпей киік ойды ойнаса, ашулы арыстанға мерт болмай ма? Екеуміз сарыарқадан сапар қылсақ, қатерсіз қосылуымыз берік болмай ма? Қаны бір еледі ғой қазақ қалмақ, о да бір саған туған жұрт болмай ма? Деп сұлу сыбырлады сиқыр сөзін, толтырып меруерттей жасқа көзін. Шыдашы кәне күймей дегендей ақ, Ноянға тақап тұрып жалын жүзін. Жас Ноян жас қанына тұншыққан соң, ұмытпай тұрсын қалай өзі өзін. Жарайды, даярмын деп айтып салды, ойланып бір минутта қылмай төзім.
Сол сайда уәделерін бекітісіп, екеуі аймаласты ыстық жүзін. Сол уақыт мезгіл екен дәл таң алды, төзім қып Албырт Ноян күтпей таңды, жүгіріп жан ұшырып жаяу барып, жылқыдан екі жүйрік таңдап алды. Азырақ азық алып қару жарақ, жүйрікке әсем әбзел тұрман салды. Сөйтті де сарыарқамен есендесіп, екеуі ескен желдей кетіп қалды. Кетті олар, сәске болды, ауыл тұрды, алдымен ер Баянға хабар барды. Боз үйде жатыр екен Баян жалғыз, керілген күнгер келіп жас жолбарыс. Ауылдың ақсақалы сөз әкелген, деп бастап Баян айым бір масқарыз. Өткен түн болып қапты деп шұбыртып, жаудырды екі жасқа нәлет қарғыз. Алайда жас Ноянды ақтай сөйлеп, дей берді қылдау бізге қалмақ қарғыз. Ер Баян сұп-сұр болып деді, бірақ жарайды, бар ақсақал, ойланармыз. Боз үйді жалғыз қалып Баян енді, жаралы жолбарыстай күңіренді. Қорғасын миын ойын төмен басып, ақылға алғыр құстай ашу төнді. Бір көк сұр түс енгізіп бар денеге, сұм жүрек қанды өзіне жинай берді. Ақыры ашу ерді билеп кетіп, жалп етіп сөнген шамдай ақыл өлді. Өлді ақыл, атып тұрып Батыр Баян боз үйден оғжыландай шыға келді. Ер Баян сол кеткеннен кете барды, мініп ап белдеудегі көк тұлпарды. Дулыға қалқан көбек қалған ұмыт, белінде жалғызақ бір садақ барды. Бауырынан обағанның орғып өтіп, арыстан айдалада дүбір салды. Дауылдай талмай есіп желдей ұшып, түс ауа жолдөзекке жетіп қалды. Кермиік жолдөзектің даласында алыстан екі қараны көз шалды. Атығай қоныс салған жолдөзекке, құнарсыз ащы татыр сорлы өзекке. Жолдөзек жолсыз өзек, құтсыз отсыз, алдымен жауда салған қолдөзекке. Айырылып байлығынан көп соққы жеп, көз жасы Атығайдың толдөзекке. Алаштың асан қайғы данышпаны, кетпеген қандөзек деп тіпті текке. Ежелден құт дарымай қағынған жер, қайғылы бір іс болды сол өзекте. Алыстан екі қара көрді Баян, кілегей қара бұлттай төнді Баян. Ой жоқ боп, жүрек шоқ боп, құр екпін боп, сұңқардай сорғалаған келді Баян. Қыз түгіл, қаны бірге өз бауырын, танымай қалғандай да болды Баян. Байланған белде сала садағына, қалшылдап қалды салып қолды Баян. Ашуын арыстанның байқаған соң, майысып тұра қалды жап-жас Ноян. Жас Ноян жүйрігінің мойнын бұрды, жас Ноян ер Баянға қарсы жүрді. Жақындап келіп қалып ағасына, түсінен шошыды да тоқтап тұрды. Жапанда аға іні Баян Ноян, алып кел көз алдыңа ай мен күнді. Дұрысы күміс күлген күндізбенен, түнерген қара бұлттай қара түнді. Алайда ерке бұлан Ноян ұлан, ашулы ағасына қарап күлді. Бір күлді балдырғандай Ноян бала, ашылған шешек жарып гүлдей жаңа. Еріксіз сотқарлығын кешіретін, еркелеп еркеландай күліп қана. Көрсе де дауыл гүлді басылмады, ер Баян арыстандай жаны жара. Қалшылдап, көзі қан боп қолын алмай, байланған садағынан белде сала. Жас Ноян жан көке деп сөз қатқанша, сұлу да жетіп келіп Баян аға дегенше қалды тартып Батыр Баян. Баянның батырлығы алаш қаян, оқ тиіп жүрегінен құлап түсті, атынан бүктетіліп бөбек Ноян. Жын шуы басқандай боп естімеді, жан көке аға деген сөзді Баян. Садағын сол секундте тартты тағы, бір ашып бір жұмбайда көзді Баян. Үстіне інісінің денесінің түсірді тағы шұрып қызды Баян. Екі жас аттарынан ұшып түсті, түскенде бірін-бірі құшып түсті. Жүректен атып ыршып шыққан қанмен, жалғызақ ақ десті де жаным десті. Қомағай қара топырақ бүлкіл қағып, асығып екі жастың қанын ішті. Күлдей қу, тұнжыраған түндей болып, жия алмай құр теңселіп ақыл есті. Тұрды да біраздан соң Батыр Баян, атынан ес ауғандай құлап түсті. Бір талай талғандай боп жансыз жатып, тұңғиық көмескі көп ойға батып, ер Баян есін жиып екі жасқа, бір қарап қара тастай қалды қатып.
Сол кезде сардалада күңгірт тартты, еңкейіп бара жатты күнде батып, құшақтап ақ селеуді жылады жел, өзінің қасірет жырын қоңырлатып, құшақтап екі жасты күңірендер, көзінен ыстық жасты сорғалатып. Қайғыдан жарылғандай қайран жүрек, деп үзілгендей есіл өзек, қасіреті қара түнде ер баянның алдында бүлдіргендей екі бөбек. Аузынан уыз шыққан екі жасты ер баян сүйді құшып кезек-кезек. Жапанда жапа жалғыз еңіреттерді, әлгіде ойдулаған ашу кезеп, ашудан бұғып қалған қорқақ ақыл күбірлей бастады енді мұның не деп. Зарланып күңіренді батыр баян, мезгілде күңгірт тартқан кешке таман, кең ақыл, отты қайрат сырттаным деп, ередім еркелеткен алаш тамам. Сындырдым азғана уақ елім белін, елімнен кетіп елді қайдан табам. Жейтұғын өз күшігін болдым бөрі, ісімді мынау ағат немен жабам. Қарабет болдым алаш баласына, ердерме енді мені абылайданам. Жорыққа қу қалмаққа жүрдім неге, тобына көк бөрідей кірдім неге. Тәтті балауса тал жас сұлуды, көр болғыр екі көзің көрдің неге. Садақпен жүрегінен тартып кетпей, жыландай бауырма сап келдім неге. Әйелдей басалмайтын жүрек жынын, есалаң жүрекке ерік бердім неге. Буынып сол боз үйден шықпай өлмей, атылып оқ жыландай тұрдым неге. Ойламай белді бекен будым неге, қозымды қас дұшпандай қудым неге. Майысып ноян қалқам, ерке марқам, қасқайып қарсалдым да тұрдың неге. Бауырыма таш жүрегім жібімедау, бір ата, бір анадан тудым неге. Салдырап шырып қалғыр саусақтарым, қанымен өз қозымның жудым неге. Күнәсіз екі жасты өлтіргенше, өлмедім ішіп уын удың неге. Сұлуай қалмай маған ердің неге, жыландай бауырыма кірдің неге. Қадалды оқ кірпігің жүрегіме, жүрегім тілім тілдің неге. Жұлдыздай аспандалыс жымыңдаған, алыстан ағатайлап күлдің неге. Секіріп суды ойнаған шабағымды, сұм-сұлу қармағыңа ілдің неге. Тірлікте бетіңнен бір сүй алмадым, тіл тартып ерке тотым өлдің неге. Күй жүрек, көл бол жасым, өртен ішім, алдымда айнам жатыр бөбек пішін. Сұмсадақ кетсе дүзіп жас жүрегін, жойған жоқ құлыншағым ерке түсін. Сорлаған атып жығып өзінісін, иіскейді енді зарлап аппақ төсін. Тартқанда сынбадың ау сұмсадағым, қайтейін армадың арда күшім. Жоқ әлде, жоқ әлде өлтірдім бе, інімді алталаштың намысы үшін. Арқамдай жер жүзінде жер болама, айбынды алашымдай ел болама. Алашта ертеде өткен екі арыстан, ер көкше, ер қосайдай ер болама. Солардың нәсілінен сары баян, барыстай ойын салған сардалада. Інісі ер баянның жасық ноян, атадан азып туған дер болар ма? Құл болса, бір қыз үшін балдырғаны, алашқа бұдан да ор шер болама. Дариға, жұбанамын жел ойменен, тартпадым сұмсадақты бұл ойменен. Тандырған менесінен ғашықтық қой, бір тынбай сұр жыландай жаным жеген. Өз бауыры, өз сүйгенін өз өлтірген, болар ма сірә сорлы адам менен? Алдымда көке жан деп күліп тұрған, садаға кетпедім ғой қозым сенен. Ел беті енді маған болсын арам, алашым, аттанамын, жауыңды өлем. Деп зарлап күңіренді жаралы ер, айрылған екі жаннан қаралы ер. Зарланып көзінен қан тамшылатты, тұңғиық жанды жеген қап-қара шер. Жүрегі тас болса да шыдай алмай, қамығып, қайғы басып күрсінді жер. Молайтып минут сайын қасірет жырын, жанында өксіп-өксіп жылады жел. Бозарып, бел артынан таң атқанда, соққыдан сенделгендей тұрады ер. Күміс таң жерге күміс сәуле шашты, сәулемен қараңғылық араласты. Алыспас адал арам бекер көзақ, жеңіліп қараңғылық жылжып қашты. Сол кезде жаны жара батыр баян, үңгір ғып қара жердің бетін ашты. Жапанда қазған суық тар үңгірге, көтеріп көмді әкеліп екі жасты.
Топырақ екі жанын жасырған соң, ер баян тағы көл ғып төкті жасты. Ер баян көмдекеуін дөң басына, түсірмей бір топырақ ортасына, апшыққан қаруларын сүйеп-сүйеп, ноянның көмді бәрін өз қасына. Отырды топыраққа ұзақ басын қойып, шомылып қанды ыстық көз жасына. Аздан соң міндатына батыр баян, сыйынып бір жаратқан Алласына. Жолбарыс жортып кетті бетін түзеп, шаңдатып Абылайдың ордасына. Жас баян жауды талай көрген еді, сорғалап сұңқардайын төнген еді, майданда жолбарыстай жалғыз ойнап, сан қолға аш бөрідей кірген еді. Жебесі көбе бұзып, жүректезіп, найзасын ылғи дәлдеп сермеп еді. Бірін айт, бәрін айтта батыр баян, туғаннан алашым деп еңіреп еді. Көкжалдың осы жолы кешіккені, осындай тұлпар орға кезгеп еді. Өткен күн таң тамаша ертегі ғой, ерлері ертегінің өртеді ғой. Айрылып от екпінді ерлерінен, алаштың жанында ауыр дерт еді ғой. Сонау дерт түгелімен ауып маған, дариға жүрегімді өртеді ғой. Ер көрмей көрден басқа сұр өмірде, шерлі жан, шерлі кеңес шертеді ғой. Жадырап жаным шерім тарқар еді, кеңесім тыңдаушыға салалса ой. Күңіреніп ойлағанда алаш жайын, жанымды орай берсе улы уайым. Кеудеме күннің нұры толғандай боп, жырлаймын алталаштың Абылайын. Арсыға асқандаймын тауап қылсам, кебедей Абылайдың бурабайын. Күңіренген жырменен мен разымын, алаштың жоқтай білсем баянайын. Жырлаймын, күңіренемін өткенді ойлап, кеудеме улы уайым толған сайын. Кірейін кеңесіме күңіренткен, ер баян жөнелденді жолды зөктен. Қамшыны көміп-көміп алды батыр, ашуын алатындай тұлпар көктен. Мұңайып мәңгі мұңды белдер қалды, жынды жел сақ-сақ күліп сүйді беттен. Жан жақта жас қайыңдар қала берді, иіліп әдеппенен сәлем еткен. Ер жортты сәске болды көзі көрді, көкшені бал алысқан аспан көкпен. Көкшеде өңшең көкжал аялдаған, қырандар қанаттарын жая алмаған, ханына Абылайдай болады деп бір берген сөзден елдер тая алмаған. Ергіп әңгіме қып өткен күнді, қанышер болат жайын баяндаған. Қайратқа құса болған сол қырандар, алыста қара көрді аяңдаған. Жақындап қара ордаға келген шақта, шықтайғай топтан шулап баяндаған. Аяңдап топқа тура келді баян, келді де көпке сәлем берді баян. Қудай боп құс төрісі топ төрінде, отырған Абылайды көрді баян. Басқаға мойын бұрып бір сөз қатпай, Абылайға балпаң басып жүрді баян. Бәйтерек тұңғиыққа төнген дейін, алдында қол қусырып тұрды баян. Тұрды да, деді Алдияр сөзім қысқа, екені менің баян Алашқаян. Алдияр, ел ағасы ханымдана, алашқа ауыр күнде болған пана. Кешігіп күнәлі боп енді алдыңа, келдерің іші жалын жаны жара. Тұңғиық кез болды ғой, кешуі жоқ, болмаса шыққан даттан ер тұрама. Талқыға жан жарасын сала алмаймын, мәнімді мен айтпайын, сен сұрама. Тілегім енді жауға аттаналық, қан көрсе қас қыранда шер тұрама. Абылай ерін күткен көптен зарғып, қолынан баянайын алды тартып. Алдына отырғызып күміс кернеу, керсеннен көкжалына берді сарқыт. Берді де бүгіп басын ойға кетті, асқардай ой билеген мәңгі қалғып. Аздан соң көтеріліп жан жағына, қарады жер жаһанның бәрін тарғып. Қарады қыран сөзі қысқа болды, таң ата жүреміз деп берді жарлық. Ежелден Абылайда екі сөз жоқ, сөз шықты, болады деп тарады топ. Топ тарап ат тұрманын даярлады, біраздан дамылда дел мезгіл түн боп. Жібектей жұмсақ жылы жаздың түні, бұлтымен құшақтады көкшені көк. Керілді ерке көкше күміс айға, сәулеңді сәулем көбірек төкші төк деп. Бетінде бурабайдың ерке толқын, бір тынбай күліп жарды, сүйді шөп-шөп. Түн өтті, жер шетінде алтын таңды, жорғалап жүз бұралып жел қарсалды. Сарғайып сары белден таң атқан соң,
Абылай қолға аттан деп хабар салды. Бәрі де болат тұяқ бедеу мініп, батырлар қатар түзеп келіп қалды. Жөңкіліп күзді күнгі көшкен бұлттай, қап-қара ортасы ой боп қол қозғалды. Асырып ертегіше айтқан жанға қаранар қайыспайтын жер шайқалды. Жөңкіліп көшкен бұлттай барады қол, кейде қол түнерген тау қайғысы мол. Кей кезде тентек толқын екпінімен шу қойып шабуылдап алады қол. Шаңы бұлты шаңға айналған соң, атаған ерлер жолын деп шаңды жол. Тартты қол, қалды өрлер, қалды белдер, бастаған бұғыбай басшы қол көрмес шөл. Бірнеше тәулік бойы тынбай тартып, қол енді жүрді бойлап бір айдың көл. Балқаш қой бұл айдыны сылдыр қаққан, Балқаштың бетін мәңгі меруерт жапқан. Қаратал аягөзбен екі көзі, еркесі ілі ұзын аққан. Басы егіз ерке іленің кеңес текес, Тәңірінің тентек текес дәмін татқан. Бойында сол іленің қалың қалмақ, абайлап Абылайды күтіп жатқан. Қайда деп қазақ бұрын желіккен жау, көрген соң көп қазақты ойға батқан. Қазақтың қалың қолы ерлер кілең, батырды көп қалмақты ойға терең. Қазақтан қулықпенен құтылмаққа, кеңесті қос қоңтайшы ұса серен. Жіберді кеңесті де жеті қалмақ, сөздері Абылайдан бар да тілен. Ағаттық бізде болды, кешсін Абылай, ақ отау айдаған мал бәрін берем. Тағыда ер басына бір арумен, қаранар айыбымыз қалы кілем. Жеті елші осы сөзбен келген ханға, қаратып өз жауабын ертең таңға. Салады мынау сөзді хан Абылай, бей батыр қасындағы көп қыранға. Салсада алдыменен өз айтады, түспес біз тірі болсақ алдағанға. Күн ертең не бергенін жолдан алып, қалғанын алсақ қолдан арғы таңда. Ерлерім ойым осы, деді Абылай, бұл ойды терістейтін адам бар ма? Абылай айта қалса істің жайын, бей батыр терістей ме Абылайын? Қалың топ тым тұрыс боп тұрған шақта, дегендей ерік иеде біздер дайын. Ерлігі алаш қаян, батыр баян, тұрды да деді алдияр Абылайым. Мергеннің мылтығына қарсы жүрмес, қырдағы адам түгіл құландайын. Сөзімді не кектерсің, не жұптарсың, ойыңды терістейді баянайың. Талқыға салмай шындық табылмайды, құл ғана қожанылғи қабылдайды. Қу қалмақ күні кеше алдымап бет, шоңқитып ой Қытаймен өр Қытайды. Қытаймен күні бүгін жалғаспаса, Қытайға қалмақ неге қанат жайды? Абылай артық туған неге ұмытсын, қазаққа қалмақ сыры аяндайды. Қалмақтың қарты түгіл қалшасы да, алдатпас, алдап кетер Абылайды. Тоқтады баян, Абылай тағы өз сөзін қайта айтты, біраз шытып қарлы жүзін. Хандекі, баяндекі қайрысты, алмастан бір-біріне тіккен көзін. Жиналып көздеріне қызыл жалын, қалса да сыр беріспей қылды төзім. Қалың топ хан ашуын байқаған соң, ағытты әрине деп сөздің бөзін. Шешілді сөз, қол енді күтіп қалды, елшінің ертеңінде келер кезін. Алталаш Абылайдай арғымағын, алаштың әруағына пар қылатын. Бетіне Абылайдай ардагердің, келуді Алталашқа ар қылатын. Бетіне келген жанды соғар кие, деп жырау жауырыншылар жар қылатын. Баянның сөзін естіп кәриялар, ішінен ерін аяп, шырағым, десті де күрсінісіп кесіп қойды, қайтат деп осы жолы баян бағың. Серпілді соныменен кеңесенді, қол күтіп жатып қалды келер күнді. Жібектей жылжып өтіп жаздың түні, таң құлан күн шығыста ектенді. Алтын күн алыстағы арайынан, жарқырап шығып жерге сәлем берді. Қол тұрды, ауқаттанды, хабар күтті, ерлердің еріккені аңға жүрді. Қол күтті, уақыт өтті еріктерлер, ауыр ой биледі Абылай кемеңгерді. Қол күтті, уақыт өтті, күн батар шақ, жер деді қой көшіндей қалың қалмақ, кең ойлы Абылайдай данышпанды қу қалмақ кеткеніме шына қалдап.
Күн кірді арайына, шапақ батты, қап-қара толқындарға толды жан-жақ. Қол тынған бір толқынсыз тұңғиықтай мүшкіл боп Абылайға бір сөз салмақ. Әңірдің соңын ала хан Абылай серпіліп ерлеріне қылды жарлық. Ерлерін жиып Абылай ел ағасы сұрайды мынау істің не шарасы. Қырандар әрі-бері толқысқан соң қанайы қарауылдың топтың басы саңқылдап суырылып сөйлей берді. Қытайдың қолысының шекарасы, қалмақты Қытай кірген зерттер болсақ, қазақтың бір қалмай мерт боласы. Тұнжырай қалсадағы хан Абылай, қайту деп сөздің болды біту анасы. Таң ата қол қозғалмақ кейін қарай, ұрылған көңілі қаяу хан Абылай, қол жатқан жым-жырт басқан тәңір таяу, жалғыз ақ жатқан ояу баян балай. Апырмай, алаш арын жоқтамастан, жөңкіліп бұл қайтудың мәні қалай, деді де атып тұрып топ ішінен, ерлерден от екпінді жолбарыстай, 100 жасты жолдас қылып тарта берді. Таң ата қайдасың деп қалың Қытай. Қол қалды 100 жолбарыс майдан дойлап, тартады шабуылымен іле бойлап. Алдында Ақсұңқардай батыр баян, екпіні қауға тиген өрттей ойнап. Бедеулер болат тұяқ желден ұшқыр, алысып ауыздықты қарш-қарш шайнап. Сәскеде сағымменен көрді баян, көп қалмақ іле бойын жатқан жайлап. 100 бөрі аз дамылдап алысты да, ат қойды қалың жауға Абылайлап. 100 қыран мың сан қолға араласты, орғыған асқар таудан судай тасты. Шыдамай 100 екпінге шулай беріп, қалмақты дегенде қара басты. Аздан соң есін жиып біріккен ел, қаруап қара құрттай құжынасты. Аз болса бір қазаққа 100 қалмақ кеп, ат қойып қиқу салып қамаласты. Тер саулап тебінгіден қылыштан қан, шаң түтін будақ-будақ аспанға асты. Аз қазақ көп қалмаққа салды тойды, көк аспан қара түтін шаңға тойды. Алдаспан ажалменен бәсеке боп, қанышер қайғы қара қанға тойды. Жып-жылы адам қаны бүлкіл қағып, қуалап жылжи берді ойдан ойды. Көк көбе шүбіректей шұрқ-шұрқ болып, жыртқызы ерлер дал-дұл тұла бойды. Анадай дөң басында ұса серен қуыршақ құдайына қасқа сойды. Шаңқай түс, қызыл жалын бір желескен, зәндем от әуайналып жерге түскен. От түбі тоқтап қалған жылжымайды, аспанда жоқ бір жапырақ бұлтта көшкен. Сол кезде қара бұлттай қалың қалмақ, қажытты 100 қыранды жандан кешкен. Қазақтың көбін аттан түсірген соң, қалмақтың қуанышпен қиқы өскен. Сол кезде қалың топтың ортасында шықты шу мұнда баян, баян дескен. Қалың қол ортасында батыр баян, баянның батырлығы алаш қаян. Екі көз екі қызыл шоқ боп кеткен, аузынан көбік болып бұрқырапқан. Оң солға алдаспанды сілтегенде, бұлақтай қалмақ қанын бұрқыратқан. Жанында жалғыз жолдас жас жанатай, қансырап зорға ғана кірпік қаққан. Түзеліп отыруға халі қалмай, қисайып бара жатты құлабаттан. Жолдас дер ердің ерақ қан майданда, жан беріп жолдас үшін алдаспанға. Еңкейіп сүйемек боп батыр баян, жолдасы жанатайға айналғанда. Бір қалмақ еңгезердей көк найзамен, білмеген сірә тойу қызылғанға. Қапыда қайран ердің сүбесіне бойлатып сұғып тұрып бұлғағанда. Ер баян жанатайды алдын алып, қыларын қатын қалмақ тағы бар ма? Деді де суырып ап жау найзасын, алаштың әруағы деп қайдасың? Жыландай жарқ еткізіп алдаспанды, түсірді топ еткізіп қалмақ басын. Бұлақтай аспан қатып қан шапшыған, жараға тығып тұрып бармақ басын. Қасқайып қан майданда тұрып қалды, қайранер, қайсар баян жолбарысым. Алайда уақыт өтті, құлап түсті, құшақтап жанатайдай жан жолдасын. Жер мен көк шырайын алып араласты, көз алдын қара түтін тұман басты. Тәтті бір жазғы таңда қалғығандай, ер көзін оқтын-оқтын жұмып ашты. Көргендей болды шулы Абылайды, қалың қол ән Абылай деп шуласты. Тағашты жұмған көзін тағы көрді, алдында жас ұлан мен толқын шашты.
екеуі құшақтасып жап-жақын тұр, басымен ишара етіп амандасты. Сұлудың 80 сырлы жұмбақ жанай, ерніне әлде болса күлкі алғандай. Жоқ, күлкі жоқ, бетінде тамшы қан жоқ, ағалап жан ұшырып жалбарғандай. Жоқ өзі, жолды өзекте жортадымыз, алыста екі қара көз шалғандай. Ұмтылды оқ жыландай садақпен қан, кезерген ердің ерні қозғалғандай. Көзімнен неге ақпайды қан боп жасым, жан беріп жазғаным ғой жан жарасын. Кетсе де жаннан жара, қан кетпек пе, дариға жазамнан да күнәм басым. Күнәмді тәңір кешпес, кешер бірақ, жауыңда жан берген соң алталашым. Қайран ер аласұрып жан ұшырып, көтеріп көз жұмулы алып басын. Жан бауыры жас ноянға ым қағып ет, жас ноян құша түсті толқын шашын. Екі жас қайғысы мол, құп-қу жүзді, екеуі құр қарап тұр алмай көзді. Көкесі жан бергенде бөбек ноян, тұрғаны мәні қалай құшып қызды. Дариға беті қара сорлы баян, шығарған өз қолымен екі көзді. Іс өтті, ажал жетті, енді не бар, қоштасып айтсалық соңғы сөзді. Келіңдер қарақтарым, кешіңдер деп, ер баян әлсіз ғана қолын созды. Көз алды енді мәңгі тұман болды, жабырлап жан жағына қалмақ толды. Баянды балағаттап ісіп кеуіп, бір қалмақ қалды теуіп созған қолды. Сылқ етіп созылған қол жерге түсіп, жүзінің бірте-бірте нұры солды. Баянның басын бірі кесіп алып, бұлғады найза қылып оңды солды. Қуанып қос қонтайшы ұса серен, алғысқа көмделірген қалың қолды. Көңілінен ұса серен кеткен қауып, қуанып сырнай керней қылды сауық. Алайда Абылайдан сескенген соң, жөнелді ертеңіне Қытайға оп. Алаштың ардагері батыр баян, бір қырда қала берді топырақ қауып. Жаудан да мейірімді боп жылады жел, күңіреніп ер денесін құммен жауып. Іленің толқындары әлі күнге, айтады ерге жырау ауық-ауық. Ерлерді ұмытса дел, сел ұмытпас, ерлерді ұмытса дел, жел ұмытпас. Ел үшін жаннан кешіп жауды қуған, ерлерді ұмытса дел, шөл ұмытпас. Ел жауын зерттеп, өрт боп тынбай жортқан, ерлерді ұмытса дел, бел ұмытпас. Ел үшін төккен ерлер қанын жұтқан, ерлерді ұмытса дел, жер ұмытпас. Арқаның селі, желі, шөлі белі, ерлерді ұмытпаса, елді ұмытпас.